Балқаш тұрғындары күрделі жөндеуге жабылған жағалаудың құрылысы сағызша созылды деп наразы. Кешенді жұмыс былтыр басталып, содан бері жағажай қоршалған күйі тұр. Екі жыл болды, біз мына зейнеткерлер жағалауға жете алмай қалдық. Бұрын шама шарқымыз жеткенше көл жағасында қыдырушы едік. Қазір олда жоқ. Мына алаңды ғана айналамыз. Құрылысы сағызша созылып кетті. Неге екені белгісіз. Жағажайдағы күрделі жөндеу жұмыстары былтыр маусым айында басталған болатын, содан бері тұрғындар көлді көрмей қалды. Аптап ыстыққа шыдамағандары қоршаудан секіріп барып суға түсіп жүр. Құны 4 миллиард теңге тұратын жобада аспалы көпірлер, су бұрқақтар мен көлге апаратын әдемі жолдар салынуы тиіс еді. Бірақ бір жылдан бері ештеңе өзгермеген. Сондықтан суық түскенше жағалауды ашуды талап етуде. Ал қала әкімдігі әдетінше жұртты сабырға шақырып, жақын арада жаңа жағажайда серуендеуге мүмкіндік болады деп отыр. Ол жерде негізгі жұмыстар жерді өңдеу болды. Көзге көрінбей, топырақ пен құм төгіп, кеспетастар төсе уақыт пен күшті талап етеді. Оның сыртында соғатын құбырлады төсеу мен жарықтандыру жұмыстар бар. Аяқталу мерзімі осы жылдың аяғы, бірақ оны қазан айының соңында тапсырамыз деп отырмыз.